О, о, ё-моё. Так, қазір сундукты ашып қайтайық. Так, о, тамақ, ема. Айтпақшы, ё-моё. Алдыңғы Джонмен танысқан сияқты едім ғой. Қазір Джонға барып қайтайық. Так. Ух, так, қазір ауа райы өте керемет, ё-моё. Жаз басталды, жаздың арқасы міне. Мәссаған, көп жұмыс істейтін болдық ау. Короче, мен кеттім байға. Так, қазір Джон үйінде ау деймін, по идее. Мен кеше Джонмен сөйлесіп едім, қай жерде істей берейін деп. Мына осы жерде бір ремонт болып жатқан. О, қалайсың, Джон? Ема, қайырлы таң. Қалайсың, Джон? Так, жақсы, өзің қалайсың? Иә, мен де жақсымын. Так, так, а, жақсысың ба? О, мен де қуаныштымын. Так, мына жерде ремонт болып жатыр ғой. Мен осыны істеп тастайын, Джон. Так, мына астында не болған, мынау астыңғы мына жерлер бар ғой, сол шамалы сасып кеткен, соны істей бер дейді. Иә. Және бүгінгі ақшамды төлеп қоясыз ғой, Джон. Иә ма? Бүгінгі 10 алмазымды төлеп қоясыз ғой, өйткені мен сізді бір құпия жерге апарам, бір күшті жерге апарам. Уайымдамаңыз. Так, мен қазір сіздің мына жерде ремонтты жасап жіберейін. Так, су құйып жібереміз. Так, осылай су құйып жібереміз, өйткені біз мына жерде шамалы су не сасып кеткен, сондықтан шамалы ремонт жасап жіберемін, өйткені мына үйде, ё-моё, мына үйде адам тұрмағаны бір 2 жылдай болды. Сол 2 жылдың арқасында мындай шөптің бәрі өсіп кеткен. Кешенің бәрін шөп тазаладық, анау мұны бәрін істедік. Бірақ үйімді ремонт істеймін деп ойлап едім, бірақ үйімнің ремонтын істей алмадым. Бірақ енді байға, бай Джонға көмектесейін деп. Так, Джон, Джон, дук, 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 Джон, дук, дук, Джон, Джон. Қазір Джонды күтейік шамалы. Джоннан не ғой, Джон, менде қазір су таусылып қалды, су бере аласың ба? Менде су таусылып қалды, ана су құяйын десем, маған бір екі шелек су берсең. Так, екі шелек, так, екі шелек. О, рахмет. Тағы да шелек бере аласың ба? Тағы да бір ақ шелек. Охо, ойбой, ойбой. Так, суға түсіп кетті ғой. Так, судан алып алайық. Так, мен шамалы саған суды былай, так, осылай. Так, міне, бітірдім. Ал, Джон, міне, неңді суға толтырып біттім. Енді шамалы бір екі күнде тұрсын, сосын жермен қоршап қоямыз. Сосын әдемі бір сәбіз егесің ба или гүл егесің ба? О, Джон, үлкен рахмет. Ё-ма, ё, 16 алмаз. Е, менің айлығым ондай емес еді ғой. Так, маған 10 алмаз төлемейсің ба? Мә, саған үлкен рахмет. Сыйлық, мә, үлкен рахмет, Джон. Ема, Джон, үлкен рахмет. Так, мен қазір сенен ақшамды алдым, иә. Так, жұмысымыз бәрі бітті, қара, бәрі тап таза тұр. Так, так, сен таңғы шайыңды іштің ба? Таңғы шайыңды? Иә. А, мен сені просто кафеге шақырып, шай ішіп аламыз ба десек, білмеймін енді, шама тамақтанып қайтайық та, Джон. Тамақтанып қайтайық. Аха, күтем, күтем. Так, мен шамалы мына жаққа барып қайтайын. Так, жуынып келейін дейді. А, иә, күтем ғой онда. Так, мен қазір мына жақта көріп қайтайық. Так, көршілер келді ме екен? Так, так, көрші, көрші, так, көрші жоқ. Так, а, айтпақшы, маған көрші кілтін берген. Так, қазір кілтін ашып аламын. Так, оппана, ашып аламыз. Так, қазір мына үйін көріп қайтайықшы. Үйінде ұры түсті ме екен? Так, ё-моё, мәссаған, мына жерде, ема, ақшалар тұр, ебать. Алып кетейін ба? Так, қазір көрейік. Так, басқа да бөлмесін көріп қайтайық жай, өйткені көрші маған сеніп беріп кеткен кілттерін, өйткені шамалы біразға кетіп қалды ауылына, сондықтан мына үйге қарай тұр деген. Маған сенетін адам мен тұғын, бірақ ақшасын алғым келіп тұрғанын қарашы. Так, өйткені қазір кафеге барып баймен тамақтанып алсақ. Так, о, Джон, так, не істеп жүрсің дейді. А, мен мына көршінің үйін қарап жүргенмін ғой жай. Так, мына үйдің былай көріп қайтайықшы. Ана үйінде ешкім жоқ ау деймін. Мына сыртын, балконын көрейік. Йо, мына балконын қара, Джон, Джон, бергеш. Мына білесің бе, бұрын деген осы ше, осы жерде үлкен өзен болған, білесің? Мына жерде үлкен өзен болған, соң өзен қазір тарылып, су жоқ болып кеткен. Не екенін білмейсің, оны білесің ба, Джон? Сен байсың ғой, сен бәрін білесің. Неғып мына жақта су тосылып қалған, айтшы. Білмеймін. А, сен білмейсің ба? Жай просто сұрағанмын сенен. Так, кеттік, Джон. Так, үйден шыға салайық. Так, Джон, сен үйден шыға бер, мен қазір мына үйде шамалы бола тұрайын, шамалы бір минут. Бара бер, бара бер. Так, шамалы мына көршінің бір Алмазын алып кетейік. Так, опана, опана деп жартысын алып кетейікші деп. Так, кеттік. Ал, так, есігін құлыптап алайық. Болды, есігін жаптық. Так, о, Джон, кеттік. Джон, Джон, а мына жерде сынып қалған еді ғой бағана. Так, үлкен рахмет. Так, кеттік, Джон, кеттік, кеттік, кеттік. Кафе мына жақта, шамалы кафе алыстау, бірақ шамалы үйлерді көрсетіп қайтайын, өйткені сен мына қаланы білмейсің ғой. Так, мына ең шамалы біздің мына астыңғы көпір, шамалы көлеңкесі бар, күшті, осы маған ұнайды. Так, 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 мына жақта енді адам жоқ, иә. Так, мына жерде адам тұрмайды, бірақ үйде әдемі салып кеткен. Мынаны қараңдаршы, мына үйді маған бере салса болады ғой. Мынаның бәрін шамалы байып кетіп, шамалы жұмыс істесем болды ғой, үйдің бәрі менікі ғой. Так, кеттік, Джон. Мына көпірдің ар жағында кафе бар, сол жаққа барып қайтайық. Кеттік, Джон. Так, Джон, че там, үндемейсің ғой, Джон? Не істеп жүрсің? Қандай не план бар сенде? Не істейсің? Осы жақта ешкім тұрмайды, мына жақта не істейсің, мына жақта? А, Джон? Бүгін кешке шашлык пісіремін. О, шашлык пісіресің ба? Ё-моё, бүгін қонақ келе ма? Не істейсің? Или екеуміз шашлык жей береміз а, или қонақ келе ма? Е, ма, Джон, ема, мен шашлык жемеген, білесің ба? Туылғалы жемедім ғой, білесің ба? Так, сені қонақ қой. Ё-моё, үлкен рахмет, Джон. Ема, қазір жүр, кеттік, кафеге апарып тастайын сені, кафеге. Қазір үлкен тамақтандырамын мен сені қазір. Так, қазір кафеге барамыз. Так, так, мына жақта енді, так, мына жақта көріп қайтайық, мына жерде не? Ешкім жоқ мына жерде. Так, мынау просто осы жақпен келу керек еді, но білмей қалдым. Кеттік, Джон. Джон, мына жақтамын, мына жақтамын. Так, о, міне кафе. Кім, Джон, бергеш. Джон, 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 кафе, міне, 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 кафе, кафе. Так, кафеге кіреміз. Так, кафе есігі ашық екен. О, бүгін кафе ашық екен. Ё-моё, кафе жабық па или ашық па, мен оны білмейді екенмін просто. Так, мына жақта кафеде бір адам бар сияқты ғой, иә. Ебать, адам бар сияқты мына жерде. О, Джон, кіре бер, кіре бер. Мына жақта шамалы бір адам да бар екен. Так, бірақ, о, мына қаланың авторитеті ғой. Е, ма, қашан келдің, е? Е, қашан келдің, е? Қалайсың, е, авторитет? Ема, мынау мына қаланың авторитеті емес пе? Жақында дейді. Е, мен сен келгенін қайдан білемін? Мен келсең, шамалы сені де кафеге шақыратын едім ғой, ема. Так, мен мынау таныстырып қояйын, мына Джон, мына Джон, бұл кеше көшіп келген, сол бүгін танысып алдым, менің үйімнің қасында тұрады екен. Че там, мына жақта не істеп жүрсің? Не ғой, шамалы ақша бар ма сенде? Менде ақша жоқ. Саған алдында ақша беріп едім ба қарызға? Соны қайтарсай маған. Ема, жоқ дейсің ба? Е, берсейші ақшаны, ема, тауып берсей. Әрбір тапқан ақшамды мен саған беремін, қарыз болып қалдым дейді. Кімге қарыз болып жүрсің? Мынау жерде көзіңе не болған? Ертең аламын дейді. Қаяқтан аласың сен? Жұмыс істемейсің де, сен ештеңе істемейсің ғой. Мынау не, көзің көгерген, тісің қара, тісің сынған, бәрі не болып жүрген саған? Ұрып кетті дейді. Кім ұрып кетті сені? Айтшы, кім ұрып кетті сені? Мен саған көмектесемін, мына Джон екеуміз көмектесеміз. Джонда бәрі бар. Бұзақылар дейді. А, бұзақылар дейсің ба? А, сен ғана достарың емес пе, гопниктер? Солар ғой. Сен айттым ғой мен саған, араласпа анау мынау деп ше. Ё-моё, мына түрің не мынау? Уже жастай бала едің, керемет бала едің. Ебать, мынау не, мынау түрің, ема? Так, бәріміз қазір шай ішіп алайық. Так, Джон, бергеші. Так, міне, осы жерге орын алып қояйық. Мына жерге отырып алсай, авторитет, қаланың авторитеті. Мына бұзақылардың кесірінен таяқ жеп жүрген ғой. Так, мына жаққа отырып алсай, авторитет, мына жаққа, мына жаққа, менің қасыма, менің қасыма отырып ал солай. Так, мына жерде ешкім жоқ сияқты ғой. Мен өзім былай кафеге шай дайындай берейін, өйткені мына қаланың авторитетінің екінші мен авторитетпін, екінші авторитетпін. Ё-моё, Джон. Так, қазір мен көріп қайтайық. Так, мына пештен қазір, пештен қазір стейк істеп алайық, стейк. Так, стейк істеп алдық. И қазір жоғарыға барып қайтайықшы, жоғарыда. Так, так, жоғарыға, ойбай, а, жоғарыға бара алмаймыз ба, не? А, бара алады екенбіз ғой. Так, так, жоғарыны көріп қайтайық. Жоғарыда ештеңе сақтамаған, иә. Так, так, мен қазір 8 стейгім бар. Так, Джон, Джон, так, мен қазір сендерге стейк шығарам. Че там, қарың ашты ма? Че там, бауырым, қарның жаман ашқан шығар. Ебать, қазір мен саған тамақ берейін. Так, мынаны жеп ал. Кім, ма, опа, қазір дастархан қоямын осылай. Ма, Джон, бүгінгі стейк осы кафедегі, соны жеп ал, өте дәмді стейк. Мен бүгін өзім істедім. Мына кафеде енді ешкім жоқ, анау даяшылар жоқ екен. Так, мен саған беріп тастаймын, міне. Міне, алып алыңдар, міне, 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 стейк. Так, жеп ал, давай, жеп алыңдар, давай. Қазір қайтадан үйге қайтамыз, так. Так, так. Че там, әңгіме айтып отырсыңдаршы? Әңгіме айтсаңдаршы, давайте. Танысып қойыңдар, мынау Джон. Танысып қойыңдар мен Джон. Осы кеше ғана көшіп келген. Енді шамалы араласып, шамалы саған да жұмыс берсе, жағдайың түзеледі, уайымдама. Иә ма? Че там, Джон, қасыма да жұмысқа алайықшы, өтініш, өйткені мына түрін көрдің ба, ештеңе ақша да жоқ. Қарызын да маған да бере алмайды. Мына, если жұмыс істесе, қарызын маған береді. Че там, аламыз ба жұмысқа? Е, так, әрине аламын дейді. О, үлкен рахмет, Джон. Ема, сен қандай керемет адамсың. Вообще, ема, мен осы ауылға келгелі сен, ема, мен қуантып жатсың, жұмысқа алдың еще. Бүгін шашлик пісіресің, ема, так. Маған жұмысқа тұратын адамдар керек. А, тағы да адамдар керек па, не? Ё-моё, онда не істейміз енді? Екеуміз ғанамыз ғой әзірге. Так, шамалы енді тамақтанып алдыңдар ма? Так, тамақтанып алдыңдар ғой, иә? Кеттік енді, неге барып қайтайық енді, үй жаққа барып қайтайық. Че там, бүгін жұмыс бар ма, Джон? Шамалы енді кешке шамалы енді шашлик пісіруге шамалы жұмыс істеп алайық та. Че там, онда кеттік, онда жұмыс істеп қайтайық. Жұмыс жоқ. Онда шашлик пісірейік та, Джон. Так, сен шашлик дайындай берсең, мен саған шамалы көмектесемін, давай. Кеттік, шашликті пісіріп қайтайық сенің жаңа. Кеттік, е, кім, Джон, авторитет. Бері кел. Қаланың авторитеті ғой бұл. Кеттік, жүр, кеттік. Есік жаба салсай. Есік жапсай. Бұл жақта ешкім келмейді, давай, есік жап. Әке, мен жабайын, мен салайын. Апай. Мен жаба салайын. Опа, кеттік ал. Кеттік Джон артынан. Че там, че там, авторитет, үйің қайда сенің, үйің? Үйің қайда кеткен сенің? Алдында үйің бар еді ғой сенің. Алдында үйім бар, анау мынау деп бұзып кетті. Ема, бұзып кетті ма, не? Ё-ма, енді біліп отырмын ғой. Ема, не болған саған? Үйіңнен айырылыпсың, ебать, түрің бұзарып кеткен, ебать, на. Айттым ғой мен саған, ондай болма деп. Сен кесірінен осындай бомжыққа ұшырап кеттім, ема. Кеттік, е. Джон, Джон, бері кел, Джон. Че там, Джон? Қайда барамыз? Мына жаққа барайық та, үй жаққа. Үй жаққа барайық та, кеттік, кеттік, мына жаққа, мына жаққа. Кеттік. Ёпай, біз үшеуміз, ё-моё. Так, шамалы қуанып тұрамын ғаш, өйткені көршілерімнің бәрі ше, мына бір жыл болды кетіп қалғанына, бәрі. Мына жаққа ешкім тұрмайды да, ешкім. Өйткені шамалы ауа райы нашар ма, сондай сияқты ғой. Бірақ үйді әдемі қылып салып кеткен, қараңдаршы. Ебать. Че там енді, Джон, қай жерге істейміз шашликті? Шашликті қай жерде істесек болады екен? Так, шашликті арт жағына істейік та, Джон, бергесе. А, крышаға істейік та, Джон, Джон. Сен крышаң бар еді ғой, соған істейік та, давай, кеттік крышаға. Кеттік.